Үйге тағы не алдық? Кеттік. Зият четко түсіне. Жан. Үй. Не деп ойлайсың? Білмеймін. Жүрсек, көрсетемін. Мә, тамақ не шығып тұр ғой, е. Мынау, короче, парочиститель дей ма, неме дейді? Не бұл сонда? Парочиститель ғой. Пышақ апаршы тез. Короче, потом мынаны үйге алдық мамаларға. Мына пышақтың түрін қараңдар. Ей. Мама, мынау сіздерге арналған зат. Ертең Алла қаласа, салып жібереміз. Просто оқырмандарға көрсетейік дегенбіз. Не деп ойлайсың, жан? Білмеймін, жан. Үйге керек зат. Уа! Сертификат. 5000 теңге. Мынаны қараңдар. Бисмилля деп. Зарядка. Ой, бисмилля. Шошып кеттім не? Очистите сточные ведра от запаха. Мынадан су құйшы ма? Осылай қоясыңдар, сосын аяқпен басып тұрып, өйстіп жатқызасыңдар, сосын мынаны екі рет басасыңдар. Включено. Мынау, короче, режимдері екен, ауысады қазір. Оп, оп. Тестировать етіп көрейікші бір, андай сұйықтау бір. Просто сушняк төгейікші. Еба, потолок. Короче, эксперимент үшін бұл. Ысырапшылдық емес. Жан, сушняк берші. Ана кетпей қалатын сияқты. Бағана 77 еді, әлі 77 болып тұр, қараңдар. Батарейкасы жақсы екен. В общем, мамаларға мынаны беріп жүрген ұят болады ғой. Мама, сендерге новый ын алып беремін, короче. Мына бізге қалатын болды. Короче, жаңа парочиститель деген не бұл? А, все, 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 все. Жан. Былай тұр, былай тұр. Қағаз, наверное, май. Опа! Өйстіп қосамыз. Беске қояйық сразу. Маңғыра, маңғыра, маңғыра. Короче, қатып қалған май, анау, мынау, бәрін не істей береді екен, иә? Тап таза болды. Вроде нормально тазарып қалды, иә? Че, че, бірақ пылесос жаман ұнады өзіме. Саған ше? Короче, ішіндегі суды былай алып тастауға болады екен. Оп. И все. Все четко. Пользуйтесь. Жақсы екен. Күшті ма? Как дела у вас? Че, где моя пылесос? Ұят болады ол пылесос, біз уже қолданып тастадық оны ше кеше. Нет, нельзя, нельзя так делать. Мама, саған новый ын әперейік біз, новый ын. Ну, сейчас. Мам, бота айтты маған, шешене беріп қайтесің. Знаешь, что она так не говорит. Блин, ана пылесоспен пол жуамын ғой, жақсы болды ғой деп. Вообще күшті болды. Сен маған жіберсе ол пылесосты, давай. Мен саған быстрее, новый ын алып быстрее. беремін, мам. Иә, мына пол жуады екен, маған сонысы ұнады, мен түні бойы түсіме кіріп шықты сол. Ананы көргеннен кейін маған тез тез жіберіңдерші, мен үйдің ішін жинап, пылесостап, как Мынаны сатып алсаңдар, мынаны тегін береді, 40 000 теңге тұрады мына зат. Мам, мына просто бушный ұстай бересің ба, мен саған новый ын алып берейін дегенмін. Жоқ, ей, бушный ұстай беремін, бір сағат қана қолдандыңдар ғой, не болды сонша? Олжас ақша келтіргенше, Чикош барғанда алып кетсе қайтеді? Оған дейін біз қолдана тұрайық онда. Е, көп қолданбаңдар. Давай, рахмет, көп жасаңдар, рахмет. Давай. Маған сондай жеңілдік жасап бергеніне рахмет, бауырым. Біреу келді. Кім? Уалейкум ассалам, какие люди. Кіріп амандасады жігіт деген. Как ты, Ақыш? Денсаулық қалай? Бота, үйге қонақтар келіп жатыр. Мынау не? Қазір айтамыз. Короче, саған бүгін екі подарка алып келдім. Подарка? Бота, тамақ пісірші тез. Угадай. А? Мына подарка келдім дейді. Аш. Соны не красавица болып тұрсың. Сен де красавчик болып тұрсың. Муа. Жан, мен толып кетті деп отыр бәрі. Семіріп жатсың. Қытпасын де. Семіз деген мынандай бола ма, айтыңдаршы? Просто бұның көйлектері кең да просто. Кеше, короче, тикток аккаунтына кіріп қараймын ғой, 990 мың бір бәленбай болып кетті, уже почти скоро лямға таяп қалыпты да. Осы видеомен миллионға жеткізіп тастайын ба? Құрметті оқырмандар, маған миллионға аз қалды тиктокқа. Бұл уже бесінші тиктогым менің. Давайте лямға жеткізіп тастайын. Е, бент тартпа. Базар жоқ. Сол алдын ала лям подписчигімен құттықтасайын дегенмін тиктоктан. Осылай өне бер, өсе бер, әрқашан адамдарға позитив сыйлап жүр. Біз саған қараймыз, өте көп еңбектенесің, күн түн демей, видео съемка, монтаж, контент. Ағылшындар айтады, work life balance дейді ше, өмір мен жұмыстың балансы болу керек деп ше. Маған қазақша айта бер. Иә, вот сен өте көп жұмыс жасайтын болғандықтан, Алла тағалаға рахмет, что сендей доспен таныстырғанына. Қарызға ақша сұрайын деп тұрсың ба сен? А? Айтсайшы, неғып неме тос айтып жатқандай. Жұмыс, жұмыс дей бермей, арасында миыңды сергітіп тұрсын деп, саған 21 туған күні келе жатыр ғой, иншалла. Оған да тоже алдын ала Дубайға путевка сыйлайын деп келгенмін негізі ана жерде. Потолок. Маған да ма? Екеуің бірге барсаңдар болады, болмаса Мен жалғыз барам ба? Ода мен жалғыз барам ба? Я, Алла разы болсын, родной. Ой, жан. Қашан баруға болады маған? Хоть қазір шығып кетсең де болады, без разницы. Билетін, отелін, бәрін өзім брондап беремін. Киім жинашы мен. Мен де барам. Қайда барасың? Дубайға. Қалай барасың, бірақ путевка ғой. Сен туған күнің келсін. Сен туған күнің қашан? Сентябрьда ма? Сентябрьда барасың сен. Октябрьде. А, октябрьда барасың енді. Нешесі? 18-і. Сегізі? Сен шынымен туған күн білмейсің. Қашан некелестік біз? Бір күні. Тез, Сулифа, 12. Бір попытка. Мен ұтсам, жалғыз барам, ұтылсам, сені алып кетемін. Сулифа. Досым, досым. Сені алып кетейін мен. Ой, алып кетейін дегенде, сен менімен бірге бар. Дубайдағы оқырмандарыма жалынды сәлем. Алла қаласа, Дубайға барамын. Дубайда мені ешкім көрмейтін шығар, бірақ, иә? Менің ғана әйелім таңертең завтракты осылай пісіретін шығар, қараңдар. Таныстырайын. Мынау жұмыртқа. Сарысын шикідей пісіреді. Мен өзім осылай жеймін. Екі сосиски. Мына жерде алманың жартысын жеп қойдым уже. И банан. Қорқыныштысың. Комарлар қайтшы жанымғасын деп маған. Қаланың суетасынан шаршап, осындай бір керемет демалысқа барып қайттық. Қазір енді балалармен емес, уже семейный қыдыратын болдық. Паш екен. Қай шаһардан боласыздар? Пингвинстан. Может, мына бір жігіттер көріп жатқан шығар. Мына жігіт, короче, осы Хогоның ішінде бір официантка қызды ұнатып қапты. Аты кім? Айтшы, тауып беремін мен саған. Атын білмеймін. Түрі қандай, келбеті қандай? Қара торлау келген. Қазір сұраймын. Ой, кішкентай ма? Мынандай примерно, білмеймін, не знаю. Қамашиш кеттік. Басында не киіп жүр, қандай бір пакет сияқты нәрсе болды ма? Бізде осындай обстановка, в общем. Біз бүгін балалармен бәріміз қосылып, осындай Аяла деген Хогоға келдік деп айтшы. Қытайша. 今天我们跟着我们所有的朋友来吃阿亚拉火锅。 Жегізе салған жоқсың ба? Шын айтамын, братан. Короче, мына жерде жарить етеміз өзіміз, мына жерде варить етеміз. Сосын осылай жейміз. Анау келген кезде тормозить алып алу керек номерін ше. Тормоз етпесейші сен тормозын. Сразу ұнатты ма, танысу керек қой енді. Мен кезінде қандай едім, айтыңдаршы. Қандай едің? Мына двухэтажный, короче. Часто келеміз, иә? Біз осы жердің тұрақты клиентіміз. Осы жерден шықпаймыз. Счет бере салыңызшы. Осындай красавчик админ бар екен осы жерде. Дұрыс, Ақжол, үйлен. Абысындар керек. Ал, қытайша бір бата берші, көрейікші. Шынымен ба? Иә, ал кеттік. Или амин. 祝我们所有人都很幸福。祝我们所有人都健健。 Чуемын сөйлеп бастай бермес. Не деген сөз ол? Тілеймін деген А, мағына. давай. Бля. Бля, деп қойдыңшы. 祝我们所有人都健健康康、平平安安，然后每年都比每年好，健健康康、开开心心、快快乐乐。好，我们。 Осы Хогоға келсек, настроениеміз күшті болып қайтады ше, тамақтар зорда, иә. Крысаны қараңдар, крыса, крысаны қараңдар. Крыса, а, крыса. Крысасың ба? Крысасың ба? Крысасың ба, Бақош? Крысасың ба? Бұл Мойындайсың ба? Мойындаймын. Кімсің? Крысамын. Жемейсің ба, не болады? Жемейсің. Жемейсің ба? Не? Екілерге қарай кетті, үштерге. Қайырлы күн, қалайсыңдар? Біз уже Балидеміз. Мына бір вилланы бір аптаға алдық. Бұйыртса, рум тур жасаймын асықпай. Бро. Осындай. Күн примерно 30-32 градус ыстық. Короче, кайф болып тұр ғой, бір сезонында келдік па. Балалармен осындай мопедтер алып алдық. Қазір бұйыртса пляжға барамыз. Мұнда тек қана мопедпен ғой движение, ары бері туда-сюда. Е, мана пробканы қараңдар, е. Мопедтердің пробкасы осындай болады. Давай, давай, айда. Осындай бір пляжға келдік. Бүгін бізде бірінші күн. Пока что өзімізге жақын маңайдағы пляждарды аралап, сосын самый қызықты жерлерге барып түсіңдер. Жігіттермен ужин ішіп отырмыз. Балиде жалғыз өзбек кухнясы. Негізі біздің өзбектер мықты ғой. Мына Регистан деп осылай чайхана ашып алған. Плов, манты, самсалары бар. Күшті. Мен дем алам, жеймін, ал оны төлейтін мына жігіт. What's your name? My name is Tabayov. А? Tabayov. Долбоеб. Ассалаумағалейкум. Қалайсыңдар? Көбісі негізі жазып кетті, неге виллаға обзор түсірмей жатырсыңдар. Но қол енді босап жатыр. Кіріңіздер. Мынау біздің бір аптаға алған вилламыз. Бағасы бір аптаға примерно 600-650 мың теңге. Мына жерде бассейн. Мынандай қатты обзор істей алмаймын енді. Ішке жүр. Мына жерде осындай прихожка. How are you? Yeah, How are you? I'm good. What's your name? My name is Tabayov. А? Tabayov. Долбоеб. Екінші этаж. Мына жақта мен және Азаттың жатын бөлмесі. Кіріп көрсеңдер болады. Примерно осындай. Мына жақта вид осындай. Мында Азат жатыр. Не істеп жатырсың, Азат? Туалет жақ осындай душымен. И примерно осындай, короче. И былай жүреміз. Біздің Мәулен мен Ильястың бөлмесі. Бұларда да одно и то же. Тура осындай. Ұйқыдан тұрасың, осылай ашасың. И осындай вид. Мына жақтың барлығы тоже вилла, соседтар. Күн өте ыстық. Мына қолымды қараңдар, қызарып күйіп кеткен. Мен өзім қарамын ғой негізі, бетімді қараңдар, күйіп кеткен, қызарып. Анау айтқан обзор істей алмаймын, но ұнаған болса реакция қалдырып кетіңдер. Мә, жай. Огородтың ішіне кіргенде не ішедің? Огородтың ішіне кіргенде не ішедің? Endigina yaxshi hayot kechiraman deganda atrofingda ko'tbachchalar paydo bo'ladi. What's your name? My name is Tabayov. What? Tabayov. Бағана айтып жатырмын, если мен ұтсам деп жатырмын да, 1 миллион рупия беремін деп жатырмын. 1 million. Okay, let's try. One, two, three. Okay, let's try. Alright. Қол мықты нәрсе. Ей, Come on. Басай, басай. 1 million. Бани адама хатта дейді. Бүкіл адам баласы қателесуші дейді. Қателесушілер бар дейді да, қателесушілердің ең жақыны дейді Аллаға. Олар қайтадан тәубе еткен. Тәубе есігі қашан жабылады? Сен дүниеден өткен кезде тәубе есігі жабылады. Соңғы секундыңа дейін сенде шанс бар. Алладан кешірім сұрап, пайғамбардың шапағатына еруің үшін. Өзің білесің ба? Білетініңді айт, білмейтін жеріңді атыңды қыс. Ал біреуге дағуат жасайсың ба? Общий жаса да. Бізде мысалы ұстаздар айтатын, бірінші уағыз сендерге айтпаймын, өзіме айтамын дейді. Яғни мешітте де уағыз бастаған кезде адамның ниеті сол ғой. Я Алла тағала, бірінші мені түзеші. Рабби шрах ли садри, уа яссир ли амри, уахлул уқдатан мин лисани ва яфқаху қавли. Экранды өшіре салып болды. Ей, Жоқ, өшіріп тастау вообще. Ей, қосып тұрмын. Мынандай қағида бар. Қандай? Ешкімнің өмірімен өз өміріңді салыстырма. Қазіргі сәтпен өмір сүр. Қазір сен бақыттысың ба? Алдыңда жейтін тамағың, киетін киімің бар, жанында анам дейтін, әкем дейтін, жаным дейтін, жан жарым дейтін адам бар ма? Е, осы нәрсені бағаласайшы. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها ثم لم يخروا عليها ثما وعميانا.